жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Ал мен машинам бұзылып тұр мына жерде. Базардың артасында. Мына кісі маған протокол толтырып отыр. Бұл кісілер халыққа қызмет көрсетудің орнына керісінше үстінен кетіп отыр. Міне мына баланы мына баланы куәгер ретінде қылып штраф жазып жатыр. Штраф жазып жатыр мына кісі. Затымның ішіндегі бір зәрлі затты алу керек едім деп. Ешқандай да бұзылып тұр мына. Еш өзінің видео жетон ештеңкесі жоқ мына кісінің. Ол нәрсе заңды түрде болу керек. Темболи бұл жерде тұруға ешқандай рұқсат етілмеген заң бойынша. Бұл кісілер жүру керек ары бері. А бұл кісі тұр. Ол заңды күйде ма? Қалай болады? Жәке. Жұмабек, мыналар кетіп қалады деймін мен саған. Жарайды. Сізді өзіңіз таныстырыңыз. Да, есім Жандос болады. Фамилиям Мырза келді. Мына көрсетемін. О, дұрыс қой. Мен машинам бұзылып тұр қазір. Бота алмай тұр. Болды, болды. Оны не қылуға болады шығар конкретно? Болады. Қарапайым халық арасына шыққан бір жүргізушінің көлігі бұзылып тұрған екен. Өзінің айтуы бойынша. Жүргізушінің айтуы бойынша көлік құралы бұзылып тұрған екен. Сонда жөндеп жатыр, немесе жөндейтін орталықтарға звондап ақылдасып жатыр. Сол кезде полиция қызметкері келеді, оған хаттама толтырады. Осының іс-әрекеті, істеген іс-әрекеті дөрекілік пе, заңдылық па, заңсыздық па? Бағаны өздеріңіз беріңіздер. Менің білуімше, МВД-нің ұстанымында ондай нәрсе жоқ. Халыққа бір табан жақын болу керек, және жәрдем беру керек осындай кездерде. Бірақ осы кісінің істеген іс-әрекеті заңдылық па, заңсыздық па, әлде дөрекілік па? Бағаны өздеріңіз бересіздер. Так, сіз Қазақстан Республикасының тиым салынған жылы 597-1 Сіз тұрғанда рұқсат бар шығар. Жоқ, бұзылып тұр менікі. Болды. Рұқсат бар шығар бұзылып тұрғанда. Жоқ па? Сіздер халықты қорғап отырған адамсыздар. Дұрыс па? Біз халықты қорғаймыз. Қорғайсыз. Сіздер керісінше не етіп отырсыздар. Жұмабек, мен саған табыт айтамын. Жақай, менікі бұзылып тұр. Мен бұзылып тұр деді, қолын қойып берме. Боп, сенгі дұрыс. Бірінші мақұл, дәлелді алып келіңізші маған. Не деп? Мұны осы жерде тұр деген видео дәлелді алып келіңіз. Мен дәлелді тұр, мен шыңғыс тұр. Мына полиция қызық екен. Сіз деп сөйлеп қарым қатынас жасап отырып сразу сен деп кетті. Неге? Міне сен осы кісінің көзінше айтып отырсың. Мен саған тағы рет айтамын, менің куәм бар. Сен келдің, осында уәжіңді айттың. Ол уәжің өтпегеннен кейін мен хаттаман қол қой деген. Сен өзіңше білгішсен бәлеқорлық жасап. Да что ты, черт побери, такое несешь? Камераға қосып отырсың. Енді білгенің сен. Қол қоясың ба, қоймайсың ба? Әкімшілік жауапкершілікке тартасың. Мен дәлел әкеңіз қоямын. Мен саған тағы дәлел әкеңіз қоямын. Тұр, тиім салған ана. Мен дәлел әкеңіз қоямын. Анау дәлел тұр. Видеоңызды алып келіңіз. Мен айтатын бұзып тұр. Мен саған тағы рет айтамын. Жоқ, жаке. Қол қоясың ба, қол қоймайсың ба? Қол қойдан бас тартты деп. Бас тартпаймын, мен бас тартпаймын. Бірақ қолыңды қойып бер. Мен саған айтамын. Не қылып жатырмын? Жомарт, саған екінші сәлем бар. 613-ші бап бар. Полиция қызметкері айтып жатыр. Егер хаттамаға қол қоймасаң келісем деп қол қоймасаң дейді. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 613-ші бабы бойынша жауапқа тартам дейді. Ол жерде 40 айлық есептік көрсеткіш қарастырылған. 40 айлық есептік көрсеткіш премиум 121 бәле мың теңге. Сонымен мен сені жауапқа тартам дейді. Бұл қорқыту ма, әлде бопсалау ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Полиция қызметкеріне бағынбаған үшін тағы да хаттама толтырды. Заңға да бағынамын. Тағы да мен айтқанымды қолыңды қойып бер. Бірақ сіз дәлелімді алып келіңіз. Тағы да 613-ші тағы да хаттама толтырып беремін. А сонда әкімшілік бұзушылық кодексінің 803-ші бабының 7-ші тармағы қайда қалды? Азаматтар толықтай бас тарта алады қол қоюдан. Ол қайда қалды? Сіздер не деп ойлайсыздар? Мен таң қаламын. Осындай іс-әрекеттеріне өте таң қаламын. Бұл кісі камераға қарап осылай істеп тұр. Ал камерасыз қанша адамды қорқытқан екен? Мен бұзылып тұр. Мен бұзылып тұрса қалай тоқтай алмаймын мысалы үшін? Мен машина бұзылып тұр. Сен бұзылсаң, мен сені көремін. Сен қалай? Бұзылып тұр, міне аварийка жанып тұр, көріп тұрсыз. Мен неге сен базардың ішінде нағыл келесің, өшіресің. Маған қара, мен саған табырайын. Сен нағыл өшірдің, кеттің, базардан келдің. Жарайды. Болды, да. Осыдан қол қой жібермеңіз. Мен бас тартпаймын, бірақ дәлел алып келсеңіз мен қоямын. Мен заңға бағынбаймын. Егер заңсыз істеп отырсам,
Мен кызурлу орман барып чагымдан. Жок, мен макул тыңдаңыз. Сиз мага далилиңизди акып бере аласызбы мисалы үчүн? Далилин топ берем. Акып берсеңизчи. Болду, далилин. Жок, ай, ушул акып мен сразу коем соган. Мен сага тагыр айтам, анау знакты сен мен топ койдуң. Мен бузулган экен койдум. Бузулдун. Бузулган экен койдум. Өшөдө ма? Кудай шылгында айтсы. Бузулдум бул жерде. Далилин. Мен эмнеде протокол келип толтур дегенден кийин ба? Содан кийин өзүнчө бүлгүшүп пысыктан камера косуп атканы? Косуп аткан жокмун мен. Мына кызматкердин кызмет аткаруу, адамдар менен карым-катынасы өтө дөрөк экен. Э, деп сүйлөйт. Мүмкүн сол жердин тургундары үйрөнүп калган чыгар. Полицейдин эй, эй, сен деп сен сирип сөйлөгөн дөрөк сөздөрүнө үйрөнүп калган болуп мүмкүн. Ал чет эл жактардан келген туристтер келип калса, биздер жайлы, казагым жайлы не ойлойт? Сонда осума дамыган мемлекеттер катарына киргенибиз осума бизде? Жок, мен. Э, турган мен алдыңда шыңгысы. Шыңгыс келсе, өз бөтөн адам. Мен саган осу куак берем, мен саган таадыр болду. Мен саган осун куагып берем, мен саган табырайды. Осун куагып берем. Сиз маган далил. Мен саган, мен Кудайдын алдында тазамын. Мына шыңгыстын алдында да куаг отурам. Заңды түрдө сөйлөңүз сонда мага. Мен саган заңды айтып отурам. Мен заңда багынамын. Мен саган табырайды. Кол коесуз ба? Кол коймайбыз. Кол коймаганча алып чыгып кетет. Мен кол коям, бирок далил мен. Далил мен саган топ берем. Мен бузулуп турмун. Шыңгыз дурус болгон. Мен саган далил мен деп берем мен. Мен саган далил менен чыкпай коёюн. Мен саган далил мен эми жумуш деп беремин. Мен саган далил мен эми жумуш деп беремин. Мен кол кой. Мен кол коём, бирок далил мен кеңиз. Далил. Мен саган далил тур. Мен саган кандай далил керек? Жүр. Далил көрсөт. Итер мен үтүп итер мен дейм. Мына берген менен далил. Мына полициялар осындай болот. Жок, мейли ол тура берсин. Ол тура берсин. Мен бузулуп турмун. Бузулсаң көрөм. Онда маган эвакуатор чакырып бериңиз, өзүңүз апарып. Эгер полицейлерimiz өзү осындай болса, полициянын башчысы кандай болот экен? Акими кандай болот экен? Халык менен карым-катынаста. Бул не деген сумдук? Бул боюнча өзү жумуш иштелип жатырмы министерство тарабынан? Апарып, жумуш эстеге апарып, саган эвакуатор. Заңда бар. Заңда бар. Жаке, бул заңда бар. Жаке, давай эмес. Жаке эле. Мінекей құрметті оқырмандар, көріп отырсыздар. Енді өздеріңіз көріп отырған шығарсыздар. Жүргізушіге де, келген куәгерлерге де сыпайылық, құрметтілік танытып жатырған жоқ. Полицейіміздің кейпі осындай болу керек пе? Уважение деген болу керек шығар. Міне, мен бас тартып тұрған жоқпын қол қоюдан. Мына жерге қойып, кіріп кеткені бойынша енді мен машинаны бұзып қалды деп камераны алып қойдым. Машина бұзылып тұр. Туристен бәлеқорлық жасау. Маған бұзылып тұр. Мен эстеге қарап, мына жерде айтып тұр. Құрметті полиция қызметкерлеріміз айтады, бәлеқорланып білгішсенбей қойш деп жатыр да, білгішсенбей қой, бәлеқорланып деп жатыр да. Сонда бұлардың әр бір сөйлеген сөзі официальный сөз. Кәдімгі ішкі істер министрлігінің атынан сөйлейді, заң атымен сөйлейді. Бәрі сондай ма екен? Қалай ойлайсыздар? Видеоға түсірсек, бәлеқор болғанымыз ба? Өз құқығымызды біліп қорғасақ, бәлеқор болғанымыз ба? Министр жауап берсін бұл сөзге.